Сәлем достар, қалайсыздар? Біздер менің каналыма қош келдіңіздер. Біздер бүгін шопер сумкасын тігетін боламыз. Бұл сумканы біздер тамаққа тасуға қолдануға болады, немесе балдарға мектепке сменкаге тасуға жасап беруге болады. Ұзындығы 40 сантиметрден 2 бөлік 80 сантиметр болады, және ені 34 сантиметр. Және бізде оның ручкасы болады. Оның ені 6 немесе 8 сантиметр қылып жасауыңызға болады. Ұзындығы 60 сантиметр. Енді бізде оң жағынан аламыз да, екі жағынан түзу тігіспен тігіп шығамыз. Оң жағынан тігеміз, қыздар, шатастырмаймыз. Міне оны жағын тігіп шықтық. Көрдіңіздер, түзу сызықпен. Енді соны сумкамызды теріс жағына аударамыз. Теріс жағына аударып, екі жанынан 1 сантиметрдей беріп тігіп шығамыз, түзу тігіспен. Тігіп шығамыз. Сонда біздің сумкамыздың ішкі жағындағы тігісі, артық жіптері көрінбей қалады. Көрдіңіздер ме? Осындай методпен сумкамыздың ішкі жағын тігуге болады. Енді оң жаққа айналдырғанда, артық жіптер болса, қиып алып тастаймыз. Бұл сумканы 5 минутта тігуге болады. Міне оң жағына қарап айналдырдым. Енді үтіктеп, дұрыстап үтіктеп аласыздар. Сіздерге көрсетіп жатырмын. Ішкі жағындағы тіккен тігісіміз ешқандай артық жіп шығып тұрмайды. Бәрі аккуратно жинақы болып тұрады. Енді біздер сумкамыздың жоғарғы жағынан 2 сантиметрден беріп, 2 рет қайырып, түзу тігіспен тігіп шығамыз. Түзу тігіспен тігіп шықтым. Қараңыздар, қандай жинақы, әдемі, күшті болып тұрады. Енді бізде ручкасы қалды. Оны жаңағы 2 матам бар. Соны сіздерге қазір қайырып, қалай тігуге болатынын көрсетемін. Дәл осылай мен сияқты қайырып тігіп дайындап алыңыздар. Егер сіздің қолыңыз үйренбеген болса, үтікпен басып, үтіктеп алыңыздар. Сонда сіздерге оңайырақ болады. Енді біздер ручкасын жаңағы сумкамызге орнатамыз. Бәрі түзу болу үшін
арақашықтықтарын өлшеп алыңыздар. Сіздерге қалай ыңғайлы, солай орнатыңыздар. Міне менің осындай шопер сумочкам дайын болды. Сіздерге ұнаған болса каналыма тіркеліп лайк басып кетіңіздер. Көп рахмет.